Шүйде сүйек, ос окципитали. Тұтас бас қаңқасының артқы бөлігінде орналасқан. Шүйде сүйектің 4 бөлігі бар. Қабыршақты бөлігі, парс сквамоза, базилярлы бөлігі, немесе негізгі бөлігі, парс базилярис, және 2 латеральды бөліктері, партес латералис. 4 бөлігі бірігіп, форамен магнум атты үлкен шүйде тесігін түзеді. Қабыршақты бөлігіне келетін болса, қабыршақты бөлігінің сыртқы беті, фациес экстернус, және ішкі беті, фациес интернус. Сыртқы бетінде дәл ортасында сыртқы шүйде шодыр орналасады. Протуберанция окципиталис экстерна. Протуберанция окципиталис экстернадан екі жаққа линия нухе супериор, жоғарғы желке сызықтары кетеді. Протуберанция окципиталис экстернадан төмен қарай, криста окципиталис экстерна, сыртқы шүйде қырқасы орналасқан. Осы қырқаның ортаңғы бөлігінен линия нухе инфериор, төменгі желке сызықтары кетеді. Жоғарғы желке сызығынан сәл жоғары орналасқан сызық линия нухе супрема деп аталады. Мыйлық бетін қарастыратын болсақ, фациес церебралис, мыйлық бетінде крест тәрізді қырат орналасқан. Эминенция круциформис. Эминенция круциформистің дәл ортасында протуберанция окципиталис интерна, ішкі шүйде шодыры орналасқан. Осы шодырдан екі жаққа жүлге кетеді. Сулкус синус трансверзус. Мидың қатты қабығының веналық қойнауының ізі болып табылатын көлденең қойнаудың жүлгесі. Жоғары қарай сулкус синус сагиталис супериор, жоғарғы сагитальды қойнаудың жүлгесі, ол да веналық қойнаудың ізі болып келеді. Төмен қарай криста окципиталис интерна кетеді. Сонда қабыршақты бөліктің мыйлы беті 4 шұңқырға бөлінген. Бұл екі төменгі шұңқырмен жанасатын мыйшықтың сыңарлары, ал жоғары шұңқырлармен жанасатын ол мидың жарты сыңарының шүйде үлестері. Парс базилярис. Парс базилярис алдыңғы жағында ол сына тәрізді сүйекпен байланысады. Сына тәрізді сүйектің денесінің артқы бөлігімен байланысады. Бұлай. Сол кезде ылди пайда болады. Ылди, кливус. Бұл ылдидың үстінде сопақша, ми және көпір орналасады. Төменгі бетінде туберкулум фарингеум атты жұтқыншақ төмпешігі орналасады. Парс латералисті қарастыратын болсақ, парс латералистің төменгі бетінде кондилюс окципиталис орналасқан. Кондилюс окципиталис пен қабыршақты бөліктің арасында фосса кондилярис, не болмаса кей кезде каналис кондилярис орналасады. Кондилюс окципиталисті тесіп өтетін өзек 12-ші жұп нерв, нервус гипоглоссустың өзегі каналис нерви гипоглосси, не болмаса каналис гипоглоссалис деп аталады. Бұл сүйек кондилюс окципиталис атланттың бүйір массасының жоғарғы шұңқырымен байланысады. Сөйтіп, атлант шүйде буынын құрауға қатысады. Парс латералистің латеральды бөлігінде инцизура югулярис атты тілік орналасқан. Инцизура югулярис, мойындырық тілігі. Бұл мойындырық тілік самай сүйекпен байланысқан кезде форамен югуляри атты мойындырық тесігін құрауға қатысады. Мойындырық тесігі.
Мыйлық бетінде пас латералистің терең жүлге орналасқан. Sulcus sinus sigmoidus, сигма тәрізді қойнаудың жүлгесі. Ол қойнаудың жүлгесінің көп бөлігі самай сүйекте орналасады, аз бөлігі төбе сүйекте орналасады. Сонда сигма тәрізді қойнаудың жүлгесі S әрпі тәрізді иілген болып келеді. Алдыңғы бөлігі мінекей шүйде сүйекте орналасады.